Сұрайды де, партиялар, башында ішігердің башында көрсе бүрізді айын, ғачық айтып бөйін. Ананың тиім оңынды мен білмей қалыппын, көрмей қалыппын деме келейді. Білмейсің әрмен, атай дейді. Бұл жерде топы таза, білген, ананың өзінің ішінің мықты адамдарған ішінеш келеді. Қолыңардан келмесе башықтан Арапта да болмаса, бір айда екі жолы, үш жолы келіп, бүт қарап шыға. Мына бүгін дағын, ертемен сағат 5-ден баштап, бүт қыдырып келдім, базы жағы. Баяғы Ахтиярский, тияғы Сузаққа жейін барып, қыдырып келдім. Так, ұшын үшін, бұл жердегі емей, ұшын программама қошамын, ар келген сайын бері қыдырып тұрамын. Мақұл ба? Құрылғанын, құрылышшылар, сапатту, жаңағы материалдарменен, сапатты строй материалдарменен, ешнеден аябастан, же бұл жерден талап тонып, жеп қоямын дебестен, жақшылап, ақ ниетменен, ақ көңілменен қылғылар. Бұл жер сіздерге бір кафе емес, ресторан емес, же бір объект емес, қандай да бір коммерческий. Бұл жер Алла Тағаланың үйі, иманыңыз толық қала тұрған. Жүздеген жылдарға, қылымдарға қала тұрған үй. Мұсылмандар ұшыл жерге келіп, ұшыл жерде Алла Тағалаға сыйына тұрған жер. Ошондықтан ұшуға өте көп жақсы көңіл бұрғылаған. Мақұл ба? Ең басқасы строй материалдар сапатты болсын. Баяғы арматураларыңар, цементтеріңер, және басқаларыңар. Анамын ойма чимелеріне келгенде, жасал қаласына келгенде. Конечно, сіздердің қолыңыздан келмейді, мен ашық айтайын. Аны біз басқа өлкелерден алып келеміз. Мына Самарқанд, Бұхара, Хива деген жерлер бар. Так, яғни Турция деген бар, араб мемлекеттері бар. Ошол жақтан алып келдік. Шашпастан соның қылып жасал қаламыз. Мақұл ба? Ал сіздер болса, мына корпусын сөгін қатты соны қылып жасашыңар керек те. Қылымдарға тұра тұра қылып. Мақұл ба? Мен анан кейін ондай қылбастан изучет керек. Найзус білгілеп. Мен сұрау бергенде, чтобы жатқа айтып тұрған. Анан мындай болушы мүмкін, мындай болушы мүмкін деп айтты. Хорошо. Бардығы расчет қанша адам отырады бізде? Қанша адам отырады? Ішіне. 10 мың адам толығы менен. 10 мың адам ішіне отырады. Ова. Так. Сыртына қанша адам отырады? Сыртына 3 мың тегерген болған. 13 мың, 15 мың кечей болады деген. Толық болмышында болады. Ова. Баяғы біздің айт намаздарымыз, жұма намаздарымыз, например, ол жерде әрбір мешіттерге мыңден, бір жарымден, 500-ден басқа мешіттерімізге шоғытып келсек, 10 мешітті бірге батырып қояды екен. Шар бойынша басасыз. Шар бойынша 10 мешіт батырып қояды екен. Значит, шындай бір жақсылап атқарғыла. Мақұл, мен мұны бір сіздер жаман көріп айтып отырған жоқпын. Башынан, баштарлекте ақылдан сатымды айтып қояйын. Талапты айтып қояйын. Анан кейін талапқа жауап бермей тұрған болсаңыз, білесіңдер, ә? Мен қай жерде не іш қылышымды. Ертең келіп тексеремін айтып қояйын. Ешкім де аямай жоқ. Кімдір біреу қиянатты қыла тұрған болса, ұшыл мешітке. Аямай жоқ. Мен мына қорқытып айтып отырған жоқпын. Алла Тағаланың үйінің басталышында құрметті әжелеріміздің көздерінше айтып отырамын. Сіздер бекітіп алып, бір жерге қорқытып отырған жерім жоқ. Мақұл ба? Құрметті құрылысшылар, құрметті архитекторлар, ұшыны жақсылап көзіңіз алғыла. Анан тез істеген әрекет қылыңдар. Бір яманы қазып қойып, бір жерді құйып қойып, қылып қойып, мына қылдым деп қойып, бұтыңды асып алып жатпағылар. Керек пе? Көбейтіп өмелерді және құрушыларды. Беш адам ішке салып қойып, анан кейін анын артында 5 начальник болып жатпағылар. Мақұл ба? Алып келгіле осы жерге. 100 адам ба? 100 адам. 200 ба? 200. 500 ба? 500 адам алып келгіле. Тап қаладағы ішкі техникалар бар, барлық нәрсе бар, финансы бар, туравы барлық нәрселер жетеді. Ну, топырада іштеш керек, іштеш керек. Анан кейін, а біздің құрметті момын мұсылмандарымыз, әжелеріміз барлығы бірге тұрады. Бұл жерде әрбір адам осы мешіттің салынышына өзінің салымын қосса болады, мүмкіншілігі бар. Бұл енді адамның өзінің иманынан, жүрегінен. Так, баяғы айтқандай байлықты ешкім ешкі қытырып кеткен емес. Ұшуға мына, ұшындай бір шанс келіп қалды. Ұшуға қошып қалайын, ұшуға кішіне болса да бір чекесін, бір кірпішін қойып қалайын, бір тамағымды беріп қалайын деп әрекет қылған мұсылмандар болса екен деген үміттеміз. Себебі бұл бір адамдың, бірнеше адамдың, бір группаның емес, бүткілдей мұсылмандардың шоң мешіті болуы керек. Барлығымыз қолқабыс қылышымыз керек. Уақытымыз болса келіп, анша-мынша іштеп қояйлы, анша-мынша тамақ ашын қарап қояйлы, анша-мынша кірпішіне, цементіне жардам беріп қояйлы. Ұшымен құрылып кете береді. Ұшол, қатурақ айтсам, кешіресіздер, өзім, қапа болмайсыздар, бірақ мен айтып қойғанға міндеттімін деп есептеймін. Рахмат бардыңыздарға.